Саламатсыздар ма? Келесі дәрісіміздің тақырыбы қолданушының графиктік интерфейсті қосымшасын құру кезеңдері. Графиктік интерфейсті программалау немесе. Python жүйесінің, бұнда негізгі үш сұрақты қарастырамыз, көріп отырғандарыңыздай. Қолданушының графиктік интерфейсін программалау, екінші Tkinter кітапханасын қолдану қосу мәселесі, үшінші графиктік интерфейсті қосымша құру кезеңдері, соның ішінде негізгі терезе және бюджеттің қасиеттерін мен өңдегіштерін анықтау мәселелерін қарастырамыз. Жалпы Python жүйесінің стандартты бөлігінің бірі қолданушының графиктік интерфейсі, бөлігінің интерфейсінің кітапханасы Tkinter модулінің көмегімен программалау мүмкіндіктерін қарастырайық. Мұндай программалау мүмкіндігі компьютерлік жүйелердің көбісіне жеңіл көшірілетіндігімен ерекшеленеді. Графиктік интерфейсті программалау тақырыбын жүйелі меңгеру үшін төмендегідей негізгі мәселелерге көңіл бөлген жөн. Бірінші, Tkinter кітапханасын қолдану негіздерімен танысу. Бұл жаңа графиктік интерфейстің композициясы мен тұқым қуалау оқиғаларын өңдеу, фейк құраушы менеджері және тағы басқаларын қолдану. Екінші, виджеттерге шолу, яғни графиктік элементтер мен оларға қатысты құралдарды меңгеру. Үшінші, Python тілінің графиктік интерфейстер арқылы шығарылатын есептерді автоматтандыру тәсілдерін зерттеу. Python тілінің құрастырушысы Гвидо ван Россум бастапқыда графиктік интерфейстер үшін инструмент құруды мақсат еткен жоқ. Дегенмен, Python-ды қолдану қарапайымдылығы мен өңдеу циклының қысқалығына байланысты негізгі мәселеге айналдырды. Жүзеге асыру тұрғысынан қарағанда, Python-да графиктік интерфейстер C тіліндегі кеңейтулерді пайдалану арқылы орындалады. Ал кеңеймелерді қолдану Python-ды құрудағы басты мақсат болған. Сценарийдегі виджет құрылғанда C тілінің кітапханасы қолданылады. Ал сценарий виджетке қатысты қолданушы оқиғасын сезгенде, C кітапханасы қайтадан Python-ға басқару билігін береді. Демек, Python тілінің сыртқы кітапханалармен өзара әрекеттестігін көруге болады. Графиктік интерфейсті құру үшін Tkinter кітапханасы пайдаланатын Python тіліндегі сценарийлер Windows, Unix, Linux және Macintosh операциялық жүйелеріне тасымалданатын түрде орындалады. Яғни олардың әрқайсысына тән платформалары графикалық интерфейстерді сақтай тұрып құрады. Сонымен қатар, Python тіліндегі программалық кодтар арқылы жеңіл кеңейтіледі және қосымша көптеген пакеттерде де қарастырылған. Көріп отырғандарыңыздай, бөгде виджеттер кітапханасы, PMV, TX, Python негізгі бөлігі болып кеткен виджеттер кітапханасының құралы, бил финилерді өңдеуге арналған кеңейтілген құралдар, TK виджеттер кітапханасы Python тілінің 3.1 версиясынан бастап негізгі стандарттар бөлігіне айналған. Тк кітапханасына Tkinter кітапханасы сүйенеді. Мұны Perl, Ruby, PHP, Common Lisp, TCL сценарийлер тілдерде кең қолданады. Енді екінші сұрағымыз Tkinter кітапханасын қосу. Tkinter кітапханасында 25-ке жуық виджеттің түрі қарастырылған. Сценарийлерді құру тілдерінде қолданылатын кітапханаға сүйенетін болғандықтан инструменттер жиынты оңай қолданылуға лайықталған. Tkinter кітапханасының қарапайымдылығына қарамастан, оның текстік және графиктік виджеттері веб-парақтарды, үш өлшемді бейнелер мен анимацияларды құруға қажетті кең мүмкіндіктерге ие. Бүгінгі таңда көптеген жүйелердің Python-Tkinter байланыстыру үшін графиктік интерфейстер құрастырғыштары бар. Ол міне көріп отырғандарыңыздай, графиктік интерфейс builder, command, мына көріп отырған құрастырушылар. Бұлар уақыт өткен сайын өзгеріп отырады, оның толық нұсқасын мына сілтеме арқылы қарап көріп танысып алуларыңызға болады. Жалпы Tkinter кітапханасының мүмкіндіктері орасан зор, сондықтан құрастырғыштарды қолдану кең етек алмаған. Python тілінің интерфейстері негізгі мына төменде міне атап өткеніміздей көріп отырсыздар. Келесі
графиктік интерфейсті қосымша құру кезеңдеріне тоқталатын болсақ, жалпы графиктік интерфейсті құру кезеңдері интерфейсін құру, функционалдылығын анықтау деген екі бөліктен тұрады. Интерфейсті құру кезеңі негізгі басты мынадай кезеңнен тұрады. Кітапхананы импорттау, негізгі терезені құру, виджеттерді терезеге орналастыру, және ол виджеттердің қасиеттерін орнату, виджеттердің оқиғаларын анықтау, яғни функционалдылығын анықтау, оқиғаларының өңдегіштерін анықтау, виджеттерді негізгі терезеге орналастыру, негізгі терезені бейнелеу деген осындай этаптардан тұрады. Енді осы этаптың әрқайсына жеке тоқталатын болсақ, кітапхананы импорттау екі тәсілмен жүзеге асады. Импорт ткендер, немесе from ткендер импорт жұлдызша. Екінші тәсілмен қосу тиімді, себебі модуль объектілерін қолданған сайын модуль атауын көрсетпеу мүмкіндігін береді. Ал Python тілінің үшінші версиясынан бастап модуль атауы кіші әріппен жазылуы тиіс, алдыңғы версияларында модуль атауы бас әріппен басталады. Программаның алғашқы жолында модуль импортталады, мысалға from ткендер импорт жұлдызша. Екінші кітапхана ашылғаннан кейін негізгі терезе құрылу керек. Негізгі терезені құру үшін ткентер модулінің ТК классы қолданылады. Объект тереземен байланысты айнымалыны route деп атау келісілген, басқаша да атауға болады. Негізінде route ТК ТК классының объект терезенің атауы. Терезе тақырыбын анықтау үшін осы route-тың title қасиеті бар, әдісі қасиеті бар, негізгі терезе әдісін орнатады. Терезенің өлшемін анықтау үшін геометрия, мына өлшемдері көрсетіледі тырнақшада, көріп отырғандарыңыздай. Егер терезе өлшемі көрсетілмесе, онда терезе орналасатын виджеттердің өлшеміне қарай лайықталады. Виджеттерді құру үшін келесісі, виджеттерді құру үшін оның қажеттілігі мен қызметіне қарай сәйкес классы қолданылады. Мысалы, командалық түйме қою үшін ткентер модулінің button классы бар, сол button классы қолданылады. ТК классынан басқа кластың бәрінде міндетті параметр көрсетіледі, яғни сол виджетте орналасатын объект параметрінде классқа беріледі. Мысалға, button 1, button row терезеге қойылғандарын көрсетіледі. Жалпы әртүрлі виджеттер бар, сол виджеттер туралы айтпас па үшін, солармен танысып өтейік. Міне таблицадан көріп отқандарыңыздай, button қосымшаға командалық түймелер қоюда қолданылады. Командалық түйме, білесіздер, иә? Canvas қосымшада сызық, Canvas жаңағы графиктік бейнелерді орналастыруға, мысалға сызық, апал, көпбұрыштық, төртбұрыштық фигуралар салуға қолданылады. Яғни суреттерді, геометриялық фигуралардың көмегімен. JIT-button бірнеше нұсқасын таңдау мүмкіндігі беретін тәуелсіз ажыратқыштарды тұрғызуға мүмкіндік береді. Ажыратқыштар бар екенін білесіз, таңдау мүмкіндігі беретін. Бір жолдық текст редактордың бір жолдық түрі бар. Бір жолдық текст редактор өріс, entry классы бар. Frame, басқа виджеттер орналастыруға арналған контейнер, frame құру мүмкіндігі бар. Сол секілді қандайда бір түсініктерді беру үшін қолданылатын label, өзге виджеттердің бір жолдық тақырыптарын бейнелеуге арналған тақырыптарын, виджет этикетка. Мұнда бейнелерде көрсетіле алады label. List books өздеріңізге таныс, қолданушы анықтайтын тізімдерді бейнелеуге мүмкіндік береді. Егер қосымшада қандайда бір тізімдерді қарастыратын болсақ. Ары қарай жалғастыратын болсақ, меню батын, қосымшада негізгі менюді бейнелеуге мүмкіндік береді. Өздеріңіз білесіздер, графиктік интерфейс операциялық жүйесінде жұмыс жасайтын кез келген қосымша терезе түрінде бар. Ал терезенің тақырыбы, менюлар жолы, жұмысша алаңы, қалыпты күй жолы бар екенін білесіздер. Осындағы негізгі менюді бейнелеуге меню батын кнопкасы бар. Қосымшада негізгі менюді бейнелегеннен кейін негізгі менюдің ішкі менюлерін анықтауға подменю дейді, ішкі менюлерін анықтауда қолданылатын меню классы бар. Қолданушы енгізетін текстті көрсетерді қабылдайтын көпжолдық редактор, message. Көп жолдық редактор бар екен білесіздер. Memo деп аталады көп тілдерде. Сонымен қатар бірнеше мүмкін нұсқаларының ішінен тәуелді жалғыз ғана бір
тармағы таңдалатын жағдайында тәуелді ажыратқыш бар радиобаттын. Виджет слайдерін қамтамасыз ететін виджет шкала. Одан кейінгі скролл бар виджеттің мазмұнын айналдырып көрсетуде, яғни мысалға көп жылдық редактордағы текст толығымен көрініп тұрмаса, оны жалпы қаруға мүмкіндік беретін айналдырғыш сызғыш деп те айтамыз. Сонымен қатар текст көп жылдық тексттер орналасатын көп жылдық редакторы текст бар. Әрі қарай, сонымен қатар терезелік қосымшада қолданылуы мүмкіндігі бар. Топ лейбл терезенің жеке контейнерін құруға мүмкіндік береді. Спинбокс келесігі классы белгілі бір бандералығында сандарды таңдау мүмкіндік беретін санақшты бейнелеу, яғни белгілі бір диапазондағы мәндерді өзгертуіне. Панет виндов жаңағы горизонталь немесе вертикал панельдер тобын қабылдай алатын контейнер виджетті қоюға болады. Лейбл фрейм күрделі терезелік орналастыру жасау барысында қажетті контейнер рөлін атқаратын қарапайым контейнер виджеті бар. Тікан месседж бокс қосымшада хабарламалар терезесін бейнелеуде қолданылатын модулі бар. Енді виджеттердің қасиеттерін орнату кезеңіне қарайық. Виджеттердің қасиеттерін орнатқанда, мысалға, кез келген командалық түйме болсын, баттын классының түйменің негізгі қасиеттері қандай? Түсі, өлшемі, фонының түсі, оның бетіндегі жазбасы және тағы басқа. Мысалға, командалық түйме баттын классының бат бір командалық түймесін қарасақ, бұның текст қасиетін тік жақшада, тырнақшада сол өрісінің атауын атау арқылы беруімізге болады. Мысалға, есептеу әңгімесі. Виджет параметрлерін оны құру барысында анықтау мүмкіндігі де бар. Ол үшін VTN баттын роут терезесінде осы VTN түйме командалық түймесін анықтап, оның текстін есептеу деп былайша да өрнектеуге болады. Программаның орындалу барысында да өзгертуге болады. Екінші опция параметрлері артаулары бойынша анықтау мүмкіндігі бар. Параметрлер жиынтығы болып табылады. Олар мысалға, ол үшін біз сол кластың параметрлерінің мүмкін болатын мәндерін қарастырайық. Мысалға, актив бэкграунд басылған күйдегі түйме түсі, актив форидж граунд түймедегі жазбаның басылған күйдегі түсі, бд шекарасының қалыңдығы, түйменің фонының түсі, түймедегі жазбаның түсі, фонт шрифтісі, міне көріп отырсыздар. Сәйкесінше өздеріңізге белгілі стандартты мәндерін қоюға болады. Және түйменің биіктігін, және фокус алған кездегі түйменің түсі. Фокус алу деген не? Терезедегі бірнеше виджеттің орналасатын білесіздер. Сол виджеттердің басқару билігін алу сәтін фокус алу деп атаймыз. Әрі қарай осының қасиеттерін жалғастыратын болсақ, имидж түймедегі бейне орналату мүмкіндігі, текстте сол түйменің бетіндегі текстті текстеу мүмкіндігі сол жағынан, оң жағынан, ортасынан, X түйме шекараларынан ондағы текстке дейінгі шегініс отступ, оң жақ сол жағынан қанша шегінетінін білдіруге болады. Түйме шекараларынан ондағы текстке дейінгі шегініс жаңағы жоғарғы төмен, яғни X, Y өстеріне сәйкес. Шекара типін, түйме текстін орнатуды жаңағы сол түймеге жаңағы стринг бар элементін байланыстыруға болады. Underline түймедегі жазбаның асты сызылып жазылатын символының номерін көрсетеді. Егер қандай да бір ерекшелеу қажет болса, өз түйменің енін және оң нақты мән көрсетілсе, текстік жол түйме аясында сиятындай тасымалданатындай түрде мынадай қасиеттерін пайдаланып анықтауға болады. Енді виджеттің оқиғалары мен оқиғаларының функционалдылығын анықтау мәселесіне қарайтын болсақ, онда жаңағы виджетте баттын бір мыш манипуляторының сол жақ түймесін басып, сол виджетті шерту оқиғасы. Ол баттын тере бір болып былай аталады. Жалпы виджеттің өңдегішпен байланыстыру әдісі винт. Винт әдісі мінекей. Сонда баттын бір командалық түймесін оң жақ шерту
және командасымен байланыстыратын болсақ, мына жерде жақша болу керек. Бинт тырнақшаның ішінде баттың бір бір рет шерту жағдайында мына жерде соған сәйкес орындалатын әрекеттерді қамтитын функцияның атауы көрсетілуі керек. Оқиғасы орнатылғаннан кейін сол виджетті негізгі терезеге орналастыру үшін пак әдісі қолданылады. Пак әдісі міне баттын бірді пак міне әдісі шақырылған. Бұл әдіс шақырылмаған жағдайда виджет терезеге қойылмайды, терезедегі виджеттің өзі құрылғанымен ол терезеге қойылмайды. Одан кейінгі кезең негізгі терезені сол виджет орналасқан терезені енді бейнелеу үшін main loop әдісі шақырылады. Бұл жол скриптің ең соңғы жолында орналасуы тиіс. Тікенттер тақырыптағы бұл әдістің псевдокоды мынадай құрылымда болады. Міне, def main loop әзірше негізгі терезе жабылмайды, егер оқиға туындаса, сәйкес өңдегішті шақыру деген мүмкіндігі бар. Ең алғашқы қарапайым қосымшаның мысалын қарастыратын болсақ, міне, from Tkinter import кітапхананы импорттадық, аштық және hello амандасу функциясын анықтап алайық ішкі программасын. Міне, hello сөзін экранға шығартып тұр. Енді TK классының row терезесін бейнелейік және button классының осы терезеде орналасатын бат бір командалық түймесін құрдық. Командалық түймесінің текстінде сәлем сөзі тұрсын қасиетінде. Енді осы button бірді шерткен кезде, button бірді бір рет шерткен кезде hello функциясы шақырылып тұр, яғни амандасу функциясы шығарылады. Енді осы button бірді терезеге орналастырды, енді сол терезені жариялап тұрмыз. Мынау ең қарапайым амандасатын қарапайым қосымшамыз графиктік интерфейсте жүзеге асады. Жалпы графиктік интерфейске қатысты әңгімеміз осындай. Мына сұрақтарға қатысты өз пікірлеріңізді түйіңіздер және форумда талқылайық. Мынадай әдебиеттен білімдеріңізді толықтыруға болады. Тыңдағандарыңызға рахмет.